Шымкентте пиротехникалық жарылғыштан көзінен контузия алған 16 жастағы баланың көзі көрмей қалу қаупі бар. Ол бүгінде облыстық балалар ауруханасының офтальмология бөлімшесінде жатыр. Қаншама рет ескерту жасалып, жарылғыштардың қауіптілігі айтылғанымен облыста 35 жасөспірім жарақат алып, емделу орындарына қаралған. Жаңа жылдық отшашулар оңтүстік қазақстандық 35 баланың денсаулығына залал келтірді. Оның ішінде 8 бала ауыр жарақат алған. Көбі көздерінен күйік алса, 16 жастағы жасөспірімнің қарашығына зақым келген. Қазір олар облыстық балалар ауруханасында емделуде. Дәрігерлер балалардың жарылғыш заттарды дұрыс ұстай алмауынан немесе екінші адамның бетіне бағыттаудың нәтижесінде жарақаттар алғанын айтады. Ал шымкенттік 12 жастағы Нұрбол болса, қолындағы құрал кенеттен қолы мен бетіне өздігінен шашырай кеткенін айтады. Базарда 1000 теңгеге сатып алдым. Жаңа жыл күні аттым. Бір кезде оты бетіме шашырап кетті. Көзім әлі ауырады. Аурухана мамандары бір баланың көзі контузия алғандықтан жағдайы ауырлау халде екендігін айтады. Ал жарақаттары денсаулықтарына қауіп төндірмеген соң тағы бірнеше баланы ақ халаттылар үйлеріне босатқан. Жалпы жағдайлары орташа ауыр жағдайында. Оның ішінде 8 бала балалар офтальмология бөлімшесі жатқызылды, 2 бала күйік бөлімшесі жатқызылды. Ал 35 адамның 20-сы Шымкент қаласының азаматтары. Бір таңғаларлығы балаларға тоқтам салат деген үлкендер жағынан 4 азамат бірдей жарылғыштан жарақат алып, денелерін күйік шалған. 9 бала ауруханаға жатқызылса, 19-ына алғашқы медициналық көмек көрсетілген. Бала аумағында 28 адам жарақат алып отыр. Оның ішіндегі 24-ті жас бала, жас өспірімдер, бір әйел, үш еркек. Сан мәрте ескертіліп, осы бір жарылғыш заттарының қауіптілігі көп деп айтылғанымен, жаңа жылда жарақат алғандардың саны азаймай отыр. Оңтүстікте қой жылын қарсы алғандар көбіне Қытайдан келетін сапасыз әрі арзан жарылғыш заттарды көптеп сатып алғандығы аңғарылды. Оған жарақат алған балалардың саны дәлел. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31 арна, Шымкент.